Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Естіліп тұр ма? Даусым естіліп тұр ма барлықтарыңызға? Саламатсыз ба? Я естіліп тұр. Жақсы, Естіліп тұр. жақсы. Так, бастай берейік я онда, сосын мұғалімдер жай-жайдан қосыла береді. Өйткені уақыт жарты сағат. Бүгін біз инновациялық педагогикалық тәжірибені жинақтау мен тарату бойынша Қарағанды облысы бойынша таратамыз. Бұл жерде Шет ауданының мұғалімдері, Саран және Теміртау қаласының мұғалімдері қосылып отыр. Қош келдіңіздер. Біздің әдістемелік ұсынымымыздың тақырыбы қазақ тілі мен әдебиет сабағында оқушылардың байланыстыра сөйлеу қабілетін дамыту. Қарағанды қаласы нөмір 81-ші мектептің қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі Жоспаева Зәуре Оңғарбековна және Қарағанды қаласы нөмір 53-ші мектеп лицейі қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі Табылғанова Меруерт Әлімхановна. Бұл әдістемелік ұсыным қазақ тілі мен әдебиет сабағында оқушылардың байланыстыра сөйлеу қабілетін дамытуға арналған. Ұсынымда оқушылардың ауызша және жазбаша тілдік дағдыларын жетілдірудің тиімді әдіс тәсілдері, жаттығулар мен тапсырмалар жүйесі қарастырылған. Сондай-ақ байланыстыра сөйлеуді қалыптастыруда мәтінмен жұмыс істеу, тілдік қорларын дамыту жолдары нақты мысалдар арқылы көрсетілген. Бұл әдістемелік ұсыным қазіргі заман талабына сай құрастырылған. Қазақ тілі мен әдебиет сабағында оқушылардың байланыстыра сөйлеу қабілетін дамыту, тілді меңгертудің маңызды құрмалас бөлігі ретінде қарастырылады. Бұл бағытта жүйелі әрі мақсатты жұмыс оқушының тілдік тұлға ретінде қалыптасуына, танымдық белсенділігінің артыруына және тілдік құзыреттілігінің дамуына мүмкіндік береді. Мұғалімдер үшін әдістемелік көркем ретінде үлкен маңызға ие. Құрметті әріптестер, экранға презентацияны сызып отырсыздар. Сарымен сызып отыр біреулеріңіз. Үлкен экран. Мақсаты, әдістемелік ұсынымның мақсаты. Қазақ тілі мен әдебиет сабағында оқушылардың байланыстыра сөйлеу, тілдік дағдыларын тыңдалым, айтылым, оқылым, жазылым тапсырмалары арқылы дамыту. Міндеттері оқушыларға алған білімдерін күнделікті өмірде қолдануға бағытталған тапсырмалар мен жағдаяттар арқылы қазақ тілін меңгерту. Оқылған тақырыптар аясында ақпаратты жинақтау, оқушылардың тілдік қорын дамыту. Мәтініне негізгі ақпаратты түсіну және өз ойын байланыстыра сөйлеу арқылы оқушылардың оқу сауаттылығын қалыптастыру. Төртінші, қазақ тілінде сауатты жазуға баулу және оқушылардың функционалдық сауаттылығы арқылы жазу мәдениетін қалыптастыру. Өзектілігі қазіргі таңда қазақ тілін оқыту мәселесінде оқушы тек қазақ тілін үйреніп қана қоймай, оған қазақ халқына тән ұлттық құндылықтарды бойына сіңіру маңызды мәселе болып табылады. Оқыту қазақ тілінде емес жүргізілетін сыныптарда 5-ші сыныптар оқушыларына әсіресе қазақ халқының ұлттық құндылықтары мен мәдениетін тәрбиелеуге негізделген, барлық тілдік дағдылар қамтылған, оқу материалдарын кепілді түрде меңгеруді қамтамасыз ететін әдіс тәсілдер, тапсырмалар қажеттілігінен туындап отыр. Күтілетін нәтиже. Оқушылар өз деңгейіне сай тапсырмаларды орындай алады. Тіл үйренуде өз қарқынымен жетістікке жетеді. Оқушылардың тілдік төрт дағдысы біртұтас әрі жүйелі дамиды. Оқушылар қазақ тілінде сауатты әрі көркем сөйлеу, жазу дағдыларын меңгереді. Оқушылар қазақ тілін шынайы өмірлік жағдаяттарда қолданады және цифрлық платформалар, тапсырмалар, әдіс тәсілдер арқылы оқушылар сабаққа деген қызығушылығын артып, белсенділігін, ынтасын күшейтеді. Келесі. Қазіргі заман талабы жан-жақты дамыған функционалды сауатты тұлға тәрбиелеу. Ол үшін оқыту әдістері өзгерістер енгізу қажет. Алдымен тілді үйреніп, сол тілде ойлап, сол тілде сөйлейтін тұлға тәрбиелеу мақсат. Тілді оқыту оңай емес.
Оқушы сүйене отырып құлшыныспен оқу үшін тиімді, қызықты, жаңашыл әдіс тәсілдерді қолдану қажет. Мұғалімдер оқушыларға қалай оқу керектігіне бағыт бағдар беріп, өздігінен білім алудың жолын көрсетеді. Мұғалім әр сабағын жоспарлағанда, бүгін не үйретем, оны қалай үйретем, не арқылы үйретем, не үшін үйретем деген сұрақтарды басшылыққа алып, мақсатына жету үшін әдіс тәсілдердің ең тиімділігін қарастырып, оқушының назарын өзіне аударуға бар күш жігерін жұмсауы керек. Қазіргі таңда оқушылардың байланыстыра сөйлеу қабілетін дамыту білім беру жүйесіндегі өзекті мәселенің бірі болып тұр. Бұл әдістемелік ұсыным жалпы білім беретін мектептерде қазақ тілі мен әдебиеті сабағында оқушылардың байланыстыра сөйлеу қабілетін дамытуға және жетілдіруге бағытталған. Бұл жерде біздің сүйеніп отқан бұйрықтарымыз 348-ші бұйрық 3 тамыздағы Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрлігінің 2002 жылғы шыққан бұйрығы, содан кейін 399-шы бұйрық 2022 жылғы 16-шы желтоқсандағы бұйрықтарға сүйене отырып жасалған әдістемелік ұсыным құрастырылған. Қазақ тілін оқыту барысында қазақ тілінің қыр-сырын, табиғатын танып отырып, ертеңгі күні өмірде өз орнын таба алатын, өзіне сенімді, нағыз ұлтжанды, парасатты ұрпақ тәрбиелеу үшін педагогикалық озық үлгілерді жаңашылдықпен пайдаланып, тәрбиені бойына сіңіріп, бірлескен іс-әрекеттің арқасында нәтижеге қол жету. Бірінші, оқушының оқуға деген қызығушылығы, екінші, өзіне деген сенімділігі қалыптастыру, үшінші, өздігінен оқып негізгі түйінді ойды анықтап айту және өз бетімен мақсатқа жету. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінде тілдік дағдыларды қалыптастыру қағидалары. Оқушыларды функционалдық сауаттылыққа қалыптастыру. Екінші, ортақ тақырып аясында пәнаралық байланысты жүзеге асыру. Мысалы, ол ойын элементтері арқылы көрнекі құралдар, бейнелі суреттер, ертегілер, өзінділер арқылы және қазіргі таңда заман талабына сай жасанды интеллекттер арқылы іске асырамыз. Одан кейін оқушылардың тыңдалым және айтылым дағдыларын қалыптастыруға ықпал ететін тапсырмалар. Тыңдауға, мазмұнын түсінуге әртүрлі мәтіндерді ұсыну, мәтінді қайталап тыңдау, негізгі ойды анықтау. Одан кейін ұсынылған тақырып бойынша сұхбат алу, немесе сұхбат беру. Біз орыс мектебінде көбінесе өзге тіл болғандықтан диалог аламыз тақырыптарға. Одан кейін үшінші, жазылым дағдыларын дамытуға ықпал ететін тапсырмалар. Оқушыға тақырып бойынша мәтін құрастыру, берілген тақырыптарға байланысты 5-6 сөйлемнен тұратын мәтін жазу. Одан кейін тыңдалым бойынша, мысалы, тыңдалған мәтін бойынша сол мәтінді аудио жазба арқылы біз тыңдасақ, оқушылар тыңдаса, сол бойынша, тыңдалған мәтін бойынша сұрақтар құрастыру, бір-біріне сұрақ қою, сол сұрақтарға жауап беру болады. Тілді үйретудің жаңа әдіс тәсілдерін енгізу, қазақ тілі оқытуда балабақшадан бастап, қазіргі таңда біз балабақшадан бастаймыз, әртүрлі курстарымыз бар, өзіміздің жоспарға сай 3 сағатымыз, 4 сағатымыз бар, бірақ оның өзі аздық етіп жатыр. Өйткені біз өзге ұлттарды екінші тіл болғандықтан, қазақ тілінде жүргізілмейтін сыныптар болғандықтан, мемлекеттік тілде, оны біз қосымша өзіміз үйретуіміз керек. Сондықтан әртүрлі жаңаша әдіс тәсілдерді пайдалануымыз керек. Біріншіден, ол оқушыға қызықты болу керек. Екіншіден, өмірлік жағдаяттарды пайдаланып, күнделікті өмірде бала сол үйренген сөздер, жаңа сөздер арқылы күнделікті өмірде пайдалана білу керек, жағдаяттар арқылы. Оның әдіс тәсілдері коммуникативтік әдіс тәсіл, рольдік ойындар, диалогтық сөйлесімдер, сұхбат,
Клил әдісі дейміз, пәндер мен тілді кіріктіру. Қазір мен сіздерге әрбір жаңаша әдістер бойынша тоқталып айтып түсіндіріп кетемін. Интерактивті технологиялар әдісі, вордвал, кахот дейміз, өзіміз пайдаланып жүрміз әріптестер. Содан кейін падлет немесе джомарт, сөздерді меңгеріп, жаңа сөйлем құрастыруға. Сосын строллинг дейміз әдісі. Бұл әдіс қазір тағы да қосымша сіздерге айтамын, жаңаша әдістер. Осы ұсынылып отырған жаңаша әдіс тәсілдер әсіресе 5-ші сынып орта буын, біз бастауышты оқушылар бітіргендіктен орта буын, орта буыннан олар басталады. 1-ші сыныптан 4-ші сыныпқа дейін меңгерген жаңа сөздерін, меңгерген жаңа тақырыптарды әрі қарай жалғастыру үшін біз осы әдіс тәсілдерді пайдалануымыз керек. Келесі. Коммуникативтік әдіс тәсілі, мына жерде сіздерде жазылған, тиімділік оқушыға тілді тек грамматика мен сөз жаттау арқылы емес, қолдану арқылы меңгертетін әдіс тәсіл. Яғни оқушы сөйлеуге үйренеді, тілдік материалдарды өмірмен байланыстырады, тілдік ортада қалыптасады, тілдік қарым-қатынас құралы ретінде қолданады. Сабақ барысында қолдануға болатын өмірлік жағдаяттар, мысалы, дүкенде тақырып, немесе бізде 5-ші сыныпта бар орта буында тараулар бойынша тақырып тамақ пен сусындар. Бұл жерде мақсаты азық түлікті дүкенге барып, өмірде шынымен үй тапсырмасы ретінде дүкенге барып, оқушы сатушымен сұхбат жүргізеді. Бағасын сұрайды, қанша тұратынын сұрайды. Сол арқылы, өмірлік жағдаяттар арқылы, біріншіден өзінің сөздік қоры дамиды оқушының, екіншіден осы меңгерген жаңа сөздер арқылы оқушы тілді мазмұнын түсінеді. Одан кейін клил әдісі дейміз. Бұл жерде тілдік тапсырмаларға негізделген, пәнмен кіріктірілген. Бізде жаңағы тараулар бойынша айттық қой 5-ші сыныпта. Тарих, география, музыка, көркем өнер ұштасып беріледі. Биология, жаратылыстану. Мысалы, бізде тақырып түлкі мен қырғауыл бар. Ертегі ретінде беріліп келеді. Бұл жерде мақсаты сөздік қорды байыту, сөйлем құрастыру. Тапсырма, суретке қарап сұрақтарға жауап береді. Мысалы, сұрақтар, сурет сіздерде алдарыңызда тұр, иә? Қалай ойлайсың, ертегі не туралы? Түлкі қырғауылға не деп айтты? Түлкінің ойы қандай? Бұл жерде балалар топта жұмыс істейді, жұптаса жұмыс істейді. Бір-біріне сұрақ қояды. Бірінші оқушы, екінші оқушыға сұрақ қояды. Сол арқылы балалар жаңа осы әдіс тәсілі арқылы жаңа тақырыпты түсінеді. Одан кейін келесі. Бұл жерде интерактивті әдістер дейміз. Жаңа біз сіздерге айтып кеттік қой, платформа, волтворд арқылы. Сіз неге жібересіз группаға? Сілтемесін. Қазір мен сіздерге топқа сілтеме жіберемін. Волтворд платформасы арқылы оқушыларға ойын арқылы тапсырма. Бұл 5-ші сыныптың 1-ші бөлімі 2-ші тақырып бойынша мектеп өмірі, әдепті бала, арлы бала, Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» повесінен үзінді. Мен сіздерге жібердім. Бар ма сіздерде? Сілтеме келді ма QR код арқылы? Әріптестер.